Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Али Тока. Бүгін бізде «Сыныптастар» деген бірінші бөлім болатын болады. Арнама тіркеліп, лайктарыңызды басып, подписканы басып, колокольчик басып кетуді ұмытпаңыздар. Және де біз видеомызды бастайық. Мен ұйқымнан тұрдым, енді не істеуім керекпін? Менің сабаққа баруым керекпін. Так, қандай сабақтар бар екен, телефондарынан көрейін. Так, мен мынандай мектепке көшетін болар ма, может? Себебі мен ол жерде достарымды табамын, өте табамын. Ой, достар, танысатын шығармын ол мен достарды. Ал енді мен кеттім. Анауың кім бала екен, білмеймін, жаңадан келген болар. Онда барып онымен танысайық. Аты кім екен сонда? Білмеймін, өзінен сұрау керек. Жүр, кеттік, онда танысайық. Иә, танысайық. Сәлем, сенің атың кім? Менің атым Али, жасым 10-да. Мен осы мектепке көшіп келдім. Ал сендердің аттарың кім? Менің атым Айдос. Ал менің атым Жандос. Танысуға бола ма? Әрине, мен қуаныштымын. Және де менде вообще дос жоқ. Онда таныс болдық. Енді барып ойнап келсек бола ма? Жоқ, қазір қоңырау соғылады. Қоңырау соғылады дейсің бе? Мәссаған, қоңырауға неше минут қалды екен? Так, қазір көрейін. Почти бір минут қалды. Қазір қоңырау соғылады. Ужас, қоңырау соғыла ма, не? Иә, қоңырау соғылады дейді ғой. Жақсы, енді бар, сабаққа барайық. Тоқтай тұр, біз саған мектепті таныстырған жоқпыз ғой. Ой, қоңырауда таныстырасыз мектепті, жарай ма? Жарайды, таныстырайық, жарайды. Сумканы ол жерге қоймайды, Али. Енді қай жерге қояды? Қара, мына жерге қояды. Так, мына жерде болсын. Міне, осы жоғарыға қояды. Түсіндің бе? Түсіндім. Болды, енді қоңырау соғып кетеді. Қане, тездетіп жүрейік. Иә, қоңырау соғып кетеді. Иә, қоңырау соғып кетеді. Неменеге ол жігітке қарай бересің? Ол қай жері жақсы? Мен ол жігітке ғашық болып қалдым. Оның түрі маған қатты ұнап қалды. Шын айтасың ба? Оның түрі несіне ұнайды саған? Мен оны жақсы көремін. Мен оны жақсы көріп қалған сияқтымын. Онда мен онымен қоңырауда таныссам болады деп ойлаймын енді. Жарайды, қоңырауда таныссаң, таныса бер. Онда мен басқа дос тауып аламын. Жоқ, сен менің жан досымсың ғой. Онда неге ол жігітке қарап тұрсың? Просто мен оған ғашық болып қалдым. Шын айтасың ба? Қоңырау соғылды. Сен жаңадан келген баласың ба? Иә, жаңадан келген баламын, ағай. Атың кім? Таныстырсай өзіңді. Менің атым Али, жасым 10-да. Және де бұл мектепке енді келіп тұрмын. Жарайды, отыра ғой. Қай орындыққа отырамын? Мына осы орындыққа отыра берсек, бос орынға. Жарайды. Ал енді сабағымызды бастайық. Балалар, мына есепке кім шығады? Мен шыға салайын, ағай. Жақсы, шыға бер. Так, ойбай. Ағай, жауабы 15 болады. Жарайсың, отыр. Саған 5. Қоңырау соғылғаннан кейін. Балалар, қоңырау соғылды. Енді барып демала беріңдер. Содан кейін қазақ тілі апайдың сабағы. Жарай ма? Жарайды, ағай. Ойбай. Ей, неге ана жігітке қарай бересің? Онда мен сенің жан досың болмаймын. Ой, кетші, жан досым болмасаң, бола берме. Мен осы жігітпен дос бола беремін, маған бәрібір. Саған бәрібір болса, мен басқа дос тауып аламын. Түсіндің бе? Түсіндім, түсіндім. Бара бер, кетші бар жаққа. Жарайды, кете берейін құрғырды. Сәлем, сенімен танысуға бола ма? Әрине болады. Атың кім? Менің атым, менің атым Мөлдір. Сенің атың кім? Менің атым Али. Танысқаныма қуаныштымын. Жасың нешеде? Менің жасым 10-да. 10? Жақсы болыпты. Менің де жасым 10-да. Менің атым Али. Осы сыныпқа енді жаңадан келдім. Мен мынау осы сыныпты білмеймін. Және де маған асхана керек. Асхана қаяқта? Соны білесің бе? Онда мен асхананы білетін сияқтымын. Барып көріп келейік. Жүр кеттік. Жарайды, жарайды, жүр кеттік. Тоқтай тұр, мен сені осы мектептен таныстырып кетейін. Мына жер спорт зал, бұл жерде андай не болады, әлгі бір үйірме болады дегендей, білмеймін, короче. Жарайды, басқа жақта көріп келейік пе? Жарайды, көріп келейік. Ал мына жер қыздардың әжетханасы, бұл жерге кірме. Бұл жерде тек қана қыздар не істейді. Жарайды, түсіндім. Ал ұлдардікі қайда? Қазір көрсетемін. Тоқтай тұрыңдар, балдар. Мұнда не істеп жүрсіңдер? Сені бұрында бірінші рет көріп тұрмын. Сен кімсің тағы? Менің атым Али, осы жерге жаңадан келдім. Сіздің атыңыз кім болады? Менің атым Зарина апай деңдер. Жарай ма? Ой, апай, мен сізді танимын ғой. Жоқ, мен мына балаға айтып тұрмын. Жарайды. Танысқаныма қуаныштымын, апай. Мұнда не істеп жүрсіңдер? Мен бұл жігітке сыныпты таныстырайын деп келіп едім. Бұл жерге жаңадан келді. Онда жақсы. Бара беріңдер. Ал мына жер директордың бөлмесі. Шын айтасың ба? Бұл жерге кіруге болмай ма? Бұл жерге тек қана бұзықтық жасасаң ғана кіресің директордың несіне, бөлмесіне. Жақсы. Ал мына жер асхана. Бұл жерге тамақ ішесің. Тамақ ішкенмен любой тамақты ала бересің. Сонда бұл жерде кім жұмыс істейді? Ешкім жоқ қой. Қазір асханаға баруға әлі ерте. Өзі дайындап береді. Мен сол асханашыны таныстырып кетейін. Жүр кеттік. Жая жүр. Міне, мынау асханашы апай. Мұнда мені не үшін шақырдыңдар? Бұл жерге әлі ерте емес пе? Апай, біздің қарнымыз ашты. Қандай нәрсеге не істеп бересіңдер? Соны айтқан істеймін. Жақсы. Мен ананы донерді жегім кепті. Жақсы, жей бер. Ала бер, ала бер, ұялма. Мен де бір донерді ала берейін. Жақсы. Так, мынаған сала салайық. Мынаған сал. Енді осы жерге әңгімелесіп отырайық. Айтпақшы, сенің атың кім еді? Менің атымды білмейсің бе не? Атымды ұмытып қалдым ба? Қазір. Менің атым Мөлдір. Ұмытып қалдым ба не? Иә, иә, енді ұмытып қалдық қой. Так, мынаның дәмін көрейін. Дәмі қандай екен? Дәмі қандай екен? Ана аспазшы апаға рахмет айту керек еді, иә. Мен де дәмін татып көрейінші. Өте керемет екен дәмі. Иә, сен бірінші рет дәмін татып көрдің. Вау, мына дәмі керемет қой. Өте күшті ғой. Мен осыны күнде аламын. Күнде аласың ба не? Күнде алуға болмайды. Андай тамақтар алуың керексің, андай күшті тамақтар алуың керексің. Ал бұл донер зиян. Бұны көп жесең ауырып қаласың дегендей. Онда жарайды, басқасын ала берейін. Апай, сізге көп рахметімді айтамын. Және бұл тамақ дәмді болды. Ас болсын. Рахмет, апай. Рахмет. Достар, бұл бізде серия аяқталды. Ұнаса менің еңбегімді бағалап, лайктарыңызды басып, подписканы басып, колокольчик басып кетуді ұмытпаңыздар. Және де келесі үшін екінші бөлімін күтуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.